Қытайда қазақтың киіз үйіне сұраныс көп. Олар сол жақтағы қандастарымызды қолқалап, киіз үй жасаудың қыр-сырын меңгеруге құмар. Ал ұлттық құндылығымызды ұлықтаған шеттегі қазақтар осы кәсіпті дамытуға ерекше ден қойып отыр. Киізіне күйе түспейтін, 50 жылға дейін жықпай жарамды болатын қазақ үйді жасап шығаруда. Сан ғасыр көшпелі елдің баспанасы болған киіз үй соңғы 100 жылдың жұқанасында тұрмыс тіршілігімізден тыс қалды. Бір қызығы сол көнені қайта кәдеге жарату Қытайда қарқын алған. Заманауи жетілдірілген, алғашқы шағын цех болып ашылған серіктестіктердің алды қазір ірі кәсіпорынға айналған. Шинжан көлемінде болмен бірге ішкі өлкелерде Бейжің, Санья, сосын Чухай, одан кейін мына Нанжин қаласына осы қазақ ауылын құрып болдық қазір. Әрине, қазақтың ұлттық брендін ұшпаққа шығаруда көршілдің есебі түгел. Аз ұлтқа қамқорлық көрсету арқылы пайда табу. Мәселен, мына кәсіпорында қазір 550-ге жуық адам еңбек етеді. Небәрі 10 жылда 35 миллион юаньды құрайтын тұрақты мүлкіне ие алып, кәсіпорынға айналған. Біздің кейгіз үйлерімізден жауын өтпейтін болды. Біз қыста осы үйлерімізді, міне өзіміз көріп отырған осы үйімізді 3 жыл болды. Қысы жазы боранның барлығында тұра береді, жауындарда тұра береді, еш нәрсе болмайды. Кейгіздерімізден шірімейді. Осылайша киіз үй арқылы жұмыс орны мен пайда көзін тапқан Қытай саяхатшыларды да қызықтырып қойған. Мұнда тек малшының лашығы емес, хан ордасы, аңшының, серінің және үлкен үй сынды сан түрлі киіз үй жасалынады. Ішкі жиһаздар да үйдің санатына қарай таңдалады. Соңғы жылдары Қытайдан қазақтың үйін қазақстандықтар да аттай қалап алдыртып жатыр. Нұрайдын Рахай, Ғани Айдарқұлов, Информбюро, Қытай, Құлжа қаласы.